Бүгін еліміз үшін мереке һәм тарихи дата. 25 қазан республикамыздың мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданған, бәрі біледі, бірақ бұл шешім шыққанға дейін құжатты қабылдау кезінде қып-қызыл тартыс болғанынан көбі бейхабар. Саяси жобаны әзірлеу оңайға соқпапты. 33 жыл бұрын болған қуаныш сәттің өгелері сол күнді әлі де ерекше толғаныспен еске алады. Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының жоғарғы кеңесі Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының мемлекеттік егемендігін жариялайды және осы декларацияны қабылдайды. Қазақ халқының және басқа да ұлттардың өзіндік мәдениетін, дәстүрлерін, тілін жаңғырту мен дамыту және ұлттық абыройын нығайту мемлекеттің аса маңызды міндеттері. Дәл осы сөздерді жоғарғы кеңес жариялаған бойда журналист Ермұрат Бәпи өз құлағымен естіген еді. Дәл осы күні 90 жылы мен сол кезде Социалистік Қазақстан газетінің тілшісі ретінде сол тәуелсіздік декларациясын екінші қабаттан тұрып тыңдағам сол кезде. Мен соның жариялануына куә болған журналистердің бірімін. Сондағы сезім керемет болды. Біз 300 жылдан астам уақыт жаңа Ресейдің езгісінде болған мемлекет, ел, халық өзіміздің тәуелсіздігімізді жариялаған кезде сол кезде залдың ішіндегі атмосфера бір керемет ерекше болды. Себебі тарихи саяси қадірлі құжатты жазып, қабылдарда қып-қызыл талас тартыс жүріпті. Жобасын дайындау бойынша 25 адамнан комиссия жасақталған. Олар бір емес, үш нұсқасын әзірлепті. Жоғары кеңесте бірнеше күн қызу талқыланған. Қазақ интеллигенциясының соңы сол табанды түрде сол кезде мысалы академик Салық Зиманов, академик Қозыбаев мысалы, Султан Сартаев, жалпы қазақтың ұлттық элитасы сол саяси билік, коммунистік партия және совет орындарының алдарында үлкен талаптарды қоя білді. Оларға да оңай болмаса да. Және осының жемісі 90 жылғы декларация және Қазақстанның толыққанды тәуелсіз елге айналуына мүмкіндікті ашты деп білуіміз керек. Осылайша ел егемендігін қалпына келтіріп, азаттығын жариялауға алғашқы тарихи қадам жасалды. Бұл бабалардың ғасырлар бойы төккен қан мен тері арман тілегі еді. Тәуелсіздік бұл бір күнде бола қойған жоқ. Ол тәуелсіздікке жету үшін жаңағы біздің ел тарихына көз жүгіртетін болсақ, бұл ежелгі заманнан бастап осы қай кезеңде болсын, сақтар кезеңі болсын, орта ғасырлық кезеңде болсын, одан кейін көтерілістер тарихы болсын, жаңағы барлығының негізі азаттықты аңсаудан басталған. Сол азаттыққа қол жеткізетін күннің тағы бір жеңісі осы декларация күні болып саналады. 33 жыл артта қалды. Бүгін Қазақстан өз президенті, ата заңы, төл валютасы, бекіген шекарасы, мемлекеттік тілі бар. Әлемдегі елдермен терезесі тең республика. Ақбөпе Тәңірберген, Еуразия бірінші арнасы.